Амансыздар ма, ардақты әлеумет, оңтүстік арнасының тікелей эфирінде денсаулық бағдарламасы, студияда мен Гүлжауһар Ахметқызы. Жалпы бүгінгі тақырып біздің жас аналарға, әлі тәжірибесіз аналарға үлкен сабақ болады деген үміттеміз. Бір жасқа дейінгі нәресте күтімі, жалпы қалай болу керек? Баланы перзентханадан шығарғаннан кейін, ондағы жаңағы балаға үйде жасалатын жағдайлар, сондай-ақ берілетін тағамдардың түрі, бала сипап сылаумен ғана өсет 6-7 айға дейін, оған қандай массаждың түрлерін жасау керек, оны ауарайы қандай болған жағдайда да тәулігіне қанша уақытқа далаға серуендеуге алып шығу керек. Міне тағы да осы секілді сауалдарды сіздер бүгін бағдарлама барысында дәрігердің өзіне қойып жауабын алатын боласыздар. Ендеше оңтүстік арнасымен бірге болыңыз көрермен. Сонымен қымбатты көрермен, жаңа айттық, біздің бүгінгі тақырып нәрестенің бір жасқа дейінгі бала күтімі жайында болмақ. Ал енді студиямыздың қонағы педиатр-дәрігер Динара Бектемірқызы келіп отыр. Сәлеметсіз ба? Студиямызға қош келіпсіз. Рахмет. Бір жасқа дейінгі нәрестелер күтімі. Мұның өзі біздің жас аналарға біле бермейтін әлі тәжірибесі жоқ аналарға үлкен сабақ болады. Алдымен жасына толмаған бөпелерге ең басты күтім қандай болу керек? Әңгімені остамасыз. Ата-аналарым айтатын, әсіресе аналарға туылғаннан бастап балаға өте жақсы күтім жасау керек. Әсіресе бірінші айда қалай күтім жасалынады, солай арғара денсаулығы да құрайды баланыңкі. Ең біріншіден роддомнан шыққаннан мамасы, анасы тек қана баламен айналысу керек, басқа жұмыстарымен емес. Уақытлы емізіп, уақытлы таза ауаға шығып, тек қана үйде отырып емес, содан кейін жәнекде уақытлы емізіп, өзіне де өзі де мамасы жақсылап тамақтану керек, өзіне де күтім жасау керек. Сол ең бірінші ай сол өте маңызды болады. Себебі бүкіл анасын сүтінде бүкіл витаминдер және иммунитет көтеретін нәрсесі барды. Сол себептен баласына толық емізіп, еще жақсы қарап, көңіл күймен қарап күтім жасау керек баласына. Қазір күн салқындап келеді, иә, алдымыз қыс. Қыс айларында туылған нәрестелерге жалпы мынау енді бізде көбінесе перзентханадан шыққаннан кейін ең жылы бөлме, ол күн түсе ме, күннің көзі түспей ме, жоқ, ең жағы ыстық жағы пештің жанына жатқысы келеді балаларды, көп орап тастаймыз, иә. Осы жағын айтыңызшы, жалпы перзентханадан шыққан баланың бөлмесі қандай болу керек? Үйтіп қатты жылтуын қажеті жоқ. Себебі бүйтіп жабық неде бөлмеде, күн ыстық бөлмеде баланың әсіресе ми жағынан зақымды болады да, гипоксия дейміз, то есть оттегіс жетіспеушілік. Сол себептен бүйтіп баланы қатты орап, жүз жылы бөлмеде пештің алдында үйтіп қою қажеті жоқ. Бала деген кәдімгілі андай комнатный температурада өсу керек. Содан кейін тек қана үйде отырып та болмайды. Баланы кішкене таза ауаға шығу керек. Себебі бүкіл кислород, оттегіміз бәрі даладан келеді ғой. Бұл құру әсіресе мандай пәтерлік квартиралардың іштерінде ондай жоқ. Сол себептен үйінде де таза ауа кіріп шығу керек. Баланы мысалы басқа бөлмеге шығарып, жататын бөлмесін таза ауа кіргізіп, терезелерді ашып, уақытлы уборка жасап, баламен коляскаға жатқызып, бір кішкене серуендеп таза ауа шығып тұру керек та. Тек қана бүйтіп орап нетін қажеті жоқ. Себебі ол да әсер етеді. Ең біріншіден бала үйренбейді, әрі қарай ауырушылыққа әкеледі. Содан кейін және де айтқанымдай гипоксия болады. Сол себептен бала мазасы жылап жүреді. Бір жерге шықса көп, ана үйде отырып қалған балдар бір жаққа шықса тез любой ауырды жұқтырып алады. Сол себептен бүйтіп бір бөлмеде жып жылы ыстық бөлмеде от андай кислород жоқ бөлмеде болмайды. Негіз спокойно андай неді таза атмосферада, бана комнатный температурада бөлмесінде таза ауа болып сондай болу керек. Түсінікті. 53-94-72 біздің байланыс телефонымыз. Қымбатты көрермен, сондай ақ бізде WhatsApp желісінде жұмыс істейді. Экранның төменгі тұсында көрсетілген номерлер, міндетті түрде хабарласыңыздар. Бізге хабарласып үлгерген алғашқы көрермен бар екен, сауалын тыңдап өтсек. Саламатсыз ба?
Таамақтар ма? Иә. Ал бір жасқа дейінгі балам жаңағы күтімі бойынша болып отыр ғой енді. Біз қазір балаларымызға 4-5 айға тола салысымен 5-6 аяқ болған кезде хадымок деп отырғызып қоямыз аяғынан тұра алады деп ше. Сол хадымокты аяқ жерге тиіп тұрады, кейде тұрмай тұрады. Аяқ жерге тимеген күнде де жаңағы баланың ары бері қозғалысына келісетін кезде жаңағы омыртқасына несіне буындарына зақым келмейтіна соны жалпы хадымокқа отырғызуды ше біз ерте бастап қоймаймыз ба соны қанша жастан бастау керек сол туралы сұраныш рахмет рахмет түсіндік сұрақтарыңызға негізі ходуновқа өйтіп ерте отырғызудың қажеті жоқ себебі оның бәрі омыртқасына әсер етеді ерте отырғызып қойған кезінде омыртқасы қисайып мүмкін содан кейін аяғымен бала деген дұрыс баспайды сол себептен ходуновқа баланс мысалы өзі аяғымен тұрған кезінде ғана болады бірақ ходуновқа да көп отыруын қажеті жоқ бала деген өз еркімен дуалды жағалап сөйтіп жүру керек ходуновқа тек қана аз мезгіл болады да бірақ 6 айдан бастап негізі рекомендовать етеміз оған дейін қажеті жоқ ол омыртқасына әсер етеді зиян етеді ертең баланың өсуіне де әсер етеді яғни баланы жаңағыдай арабаға отырғызуға ертерек әрекет жасамаңыздар міндетті түрде бала бойын өзі тіктеп ұстап 7-8 ай болып өзі жүруге талпынған кезде жаңағы арбаға отырғызуға болады екен ал енді біздің аналар қайтеді ертерек жаңағы отырғызып қойып өзімен өзі болса өз шаруамды өзім ертерек бітірейін деген сияқты мәселеге жаңағы ертерек әрекет жасамаңыздар себебі баланың денсаулығына зақым келтіріп алуларыңыз мүмкін ал енді баланы алып келген күннен кейін перзентханадан үйге міндетті түрде бізде аналар 2-3 күннен кейін шомылдыра бастаймыз иә ауылдық жерлерді жақсы білесіз қойдың құйрық майы деп сонымен сылайды баланы тұзға көп саламыз денесі кішкене ширақ болсын деген сияқты негізі қанша күннен бастап шомылдыруды бастау керек және шомылдырғанда суға температурасы қалай болу керек судың және оған не салу керек деген сияқты көбінесе біз кіндік түскеннен кейін барып шомылдыруға болады деп ескертеміз ата аналарға себебі ана кіндік түскенше су тимеу керек та содан кейін бүйтіп көп бүйтіп шомылдыруын қажеті жоқ әсіресе бізде мамалар немен сабынмен да көп шомылдыра береді содан кейін андай тұз суға да көп шомылдыра береді бір шайсақ та болады содан кейін кіндік түскеннен кейін бір рет қана обработка жасалынады қалған уақыттарда обработканың қажеті жоқ кіндік деген өзі андай ауамен кеуіп жазылады шомылдырғанда жәнегі температураны өлшейміз температура деген 36-дан жоғары болмау керек көбінесе ыстық қылып шомылдырғызады содан кейін байқаған бойынша көбінесе апалары ғой құйрық маймен қойдың маймен сылап тастайды ол да болмайды олай себебі терісі баланы демалмайды тек қана кеуіп жатқан жер мысалы іш жағын таба жағын сондай жақтарды болады и содан кейін андай кәдімгі сұйық маймен болады біз аптекадан косметический мына майлар қазір Джонсон Бэйби дейтіндерді оларды да көбінесе нетпейміз қолданбаймыз себебі құрамында не андай қосымша нәрселер бар да белгісіз дейсіз ғой құрам и олар бағанағы аллергияға әкелуі мүмкін сол себептен ондайларды пайдаланбаңыз дейміз түсінікті и бүйтіп көп майлаудың қажеті жоқ баланың өз терісі и так та нәзік қой еще жеткілі да өзіне яғни көп шомылдыра бермейміз бірақ жаңағы жылы суға бір салып алып енді кірлеп қалмайды ғой иә кірленбейді ғой бала иә сондықтан осы қағидаларды да есте ұстасаңыздар екен дейміз бізге хабарласқан келесі көрерменнің сұрағын тыңдайықшы саламатсыз ба саламатсыз ба мен қазір хабарды көріп отырмын бұл жерде баланы жаңағы бір жасқа дейін күтім айтылып жатыр құйрық маймен майлау дейді енді ол бұрынғы апаларымыздың қалған методы ғой былай айтқанда тағы бір осындай методтың біреуі жауырын ашу деген мәселе бар ғой ол бір 7-8 айға келгенде бала ет жинағанда жауырын жабысады сосын ол шырылдап жылайды оны бір ауылдың апасына апарып аштырамыз
күшіне жел қармаса деген сияқты осындай мәрінде ауылда ақмала жазды. Қалада шығар енді мақта шапаратын үлкірдігі жоқ. Ауылдағы келіндер бұндай жағдайда не істеу керек, осы нәрсе дұрыста жауырын бірден ашу дұрыс емес па? Тамағын басып жазады сұқтап қалса. Жалпы жауырын ашу дейді. Иә, ауылдық жерлерде өте көп кездеседі. Жауырын көтеріп жатады баланың арқасы ашиды, жаңағы көп жатқан баланың деп жауырын көтереді, жауырын ашады. Бұл дұрыс па жалпы? Енді соны айтайын дегенім, жауырын жабысып қалған деген нәрсе болмайды. Жауырын жабысып қалған кезінде баланың қолдары тіпті қимылдамайды. Сол себептен ондай жағдай болмайды. Бірақ кәдімгідей массаж жасатуға болады ондай. Әсіресе шомылтырып болғаннан кейін майлап барып нетеді, массаж істейді. Легкий массаж жасауға болады, бүйтіп апаларымыз бір қатты массаждайды, жауырын жабысып қалды деп. Оны істеуге болмайды, себебі олардың сүйектері нәзік. Дұрыс тартылмай қалса, ертең сүйегі сынып қалуы мүмкін. Легкий массаж сөйтіп жасатуға болады, а жауырын жабысып қалған жағдай дейтін нәрсе ондай болмайды негізі. Яғни баланың жауырыны жабыспайды дейсіз ғой? Иә. Жабыспайды. Ал енді жаңағы таңдайын басу деп жатыр ғой. Ауылда көбінесе... Иә, ол да дұрыс емес. Себебі инфекцияға келтіру мүмкін. Содан кейін, мысалы, бала ауырды деп оңта бастыртады ғой. Наоборот, одан сайын құртып аламыз. Негізі оның бәрін врачпен, өзім педиатрлармен барып ақылдасу керек. Содан кейін барып әрекет ету керек десе. Енді әуелден білген ғой қазақ ананың сүтінің пайдалы екенін, уызына жармаған бала деп текке айтпаған, иә. Ананың сүтін емген бала жағы қосымша тамақпен өскен баладан өзі ерекшеленіп тұрады, ден сау болады, иммунитеті мықты болады деген сияқты. Емізбей қосымша тамаққа көп әуестеніп жүрген аналарға қандай кеңес бересіз? Жалпы сүттің маңыздылығы жайында айтыңызшы. Осы қазір мәселе болып жатыр. Көбінесе аналар, жас аналар, олар қалай айтсам болады, сүтім құнарлы емес дейді, бала жылай береді, тоймай жатыр деп сразу смеске ауыстырады. Негіз ол дұрыс емес. Ең маңызды осы біздің үш ай. Үш айда анасының сүті де ретеленеді, и балада дұрыс емі бастайды. Сол себептен мамаларын айтатын сабырлық, кішкене терпение болу керек. Негіз анасының сүті өте маңызды. Көп бүкіл витаминін андай, природный витамин, плюс иммунитет. Иммунитет бәрсі анасының сүтінде. Әр анасының сүті өз баласына лайықты. Сол себептен нашар оймен бітіп, мен еміз алмайым, сүтім нем деп ой болмау керек мамада. Мамаларында наоборот, мен баламды емізем, мен баламды өзім күтім жасайым деп, жи-жи өзі емізу керек. Жи-жи емізген сән анасының сүті де көбірек келеді. Сол ең бірінші осы үш айлық кезінде ғой. Үш айлық кезінде уже нормальный сүт келе беретін болады. Негіз баланы 6 айға дейін тек қана анасының сүтімен емізу керек. Және өзі уже қосымша тамақтарын бәрі сол 6 айдан кейін бастап бана береміз. Яғни менің сүтім өте құнарсыз, менің сүтім жағы аз, балам тоймайды деген сияқты жаңсақ пікірден аналар алшақ болып, керісінше махаббатпен, сондай бір жағы ынтызарлықпен, балаңызға мейіріммен қарап, мейіріммен емізетін болсаңыз, әр ананың сүті өзінің баласына лайықты болады. Сондықтан да дәрігер айтып отыр, 6 айға дейін жалпы қосымша тамақ бергеннен гөрі ананың сүтінің өзі жетіп артылады деп. Бізге хабарласқан келесі көрерменнің сауалын тыңдайықшы. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Мен шағымызды баланы бетке бөлемін естіңе да қалай қарайды, жалпы пайдасы бар ма, зияны жоқ па деген сұрағым бар еді менің. Енді бесік деген біздің қазақтың салты ғой енді. Бесіктегі өскен бала мейірімді өседі деп айтады, жылы жерде өседі дейді. Негіз көп аналар бір қателік жасайды, емізе жатқызып емізеді, беске жатқызып емізеді. Негіз ол дұрыс емес, баланы жақсылап тұрып кекіртіп барып жатқызғанына да болады. Содан кейін қазіргі осы 5 жылдай ма не болып кірдік қой қазір, свободный пеленание. То есть қатай байлауын қажеті жоқ. Бірақ бір мезгіл, екі мезгіл жатқызуға болады.
Бірақ түнде байлап, таңертең қажеті жоқ. Түнде беске салон қажеті жоқ. Содан кейін баланы жатқызам дегенде, мысалы, шомылтырып болып, емізіп, кекіртіп барып жатқызуға болады. Беске емізбеуін қажеті жоқ дегенімді. Себебі бала беске жатып кекіріп атқан кезінде артық құсып, түн шығып, ету қалуы мүмкін. Өте қауіпті жағдай әкетіп беу керек. Сондықтан да емізудің өзінің де жағы әдісі бар деп отырсыз ғой. Қолға алып, бар мейірімен емізіп, болғаннан кейін баланы 15 минутта ұстап, баланы кекірту керек. Кекірткеннен кейін артық газдары шығады, баланың іші кебу содан басталады, дұрыс кекіртпегеннен кейін. Сол себептен дұрыстап кекіртіп, барып бір жағымен жатқызу керек. Любой бала кекіртіп болғаннан кейін де артық сүтін құсып ұстайды. Сол себептен шалқайып жатқызуың қажеті жоқ, және де бесікке сразу барып жатқызуың да қажеті жоқ. Осы қағидаларды да ұстаныңыздар. Енді бізден көбінесе тағы ауылдық жерде көп айтып кетті демерсіздер. Ауылда көбінесе кешкісін баланы бесікке байлайды. Ұйықтар уақытта сол байлағаннан бала таңертең бірақ шешіледі бесіктен. Қазір дәрігер айтып жатыр, баланың қолы кішкене ермек, жағы бос болса, еркін болса деген нәрсені алып, бесікке күндіз 1-2 сағатқа түстің уақытысында деген сияқты шомылғаннан кейін баланың денесі жылы болсын деп жаңағы 2-3 сағатқа байлап қоюға болады екен, басқа уақытта емес. Ал енді баланың қосымша тамаққа қай уақытта ауыстырамыз? Және де айттым, баланы 6 айға дейін еміземіз. 6 айдан кейін баста біз алманы шырынан бастаймыз. Алма не себеп? Себебі алма гипоаллергенді дейміз, оған аллергия жоқ. Алманы шырынын бір чайный қасықтан бастаймыз. Жалпы жағдайына қараймыз, қалай оны сындырып алды. Содан кейін бар, бұжы кәдімгідей бутылкамен емес, тек қана қасықпен бір кесеке құйып барып бере береміз. Алман шырынына үйренгеннен кейін, жәнегі алманы пюресінен қырып болат беруге, жәнегідей кішкене бастаймыз қасықтың жартысындай, содан кейін бар кішкене көбірте береміз. Алмаға үйренгеннен кейін барып, сәбізге, капустаға, кішкен сөйтіп, тыкваға дейтін нәрсеге үйретемізді. Алтайдан кейін баста бір денен каша бітіп беріп, бірі болады сондай жағдайлар. Сразу кашаға үйретіп тастайды. Ол да дұрыс емес, себебі оның бәрі асқазанға зиян етеді. Ең бірінші балада шырыннан бастаймыз, содан кейін алмадан, фруктылардан, содан кейін бар көкіністерден бастаймыз, жайлап бар кашалардан бастаймыз. Каша бірінші сүтсіз кашалардан бастаймыз, гречка дегенден, овсяной кашалардан, пшеничный кашалардан. Лаж болса бағанағы көбінесе манный каша беріп тастайды, оны сразу беру қажеті жоқ. Әсіресе осы манный кашадан балдар асқазандары ауырады. Сол себептен жәнегі крупалардан барына. Яғни жеңіл қорытылуға ыңғайлы сондай жаңағы ботқаларды беріп бастайды екеміз. Оның өзін кәдімгі сиырдың үстімен емес, дайын, дайын суға деген сияқты жеңіл ғып беріп бастау керек. Баланың асқазаны жайлап үйрене бастағаннан кейін барып кішкене сүтпен араластырып уже беруге болады. Дайындау керек. Көбінесе себебі сиырдың сүті енді өзін бұзауларына арналған ғой. Соның сүтін, белогын қорталмайды бала сразу, и асқазанға зиян етуге болады. Сол себептен бірінші суға пісіріп, сәл үйренгеннен кейін барып сүтпен уже араластырып, ботқаларға үйретеміз. Содан кейін 8 айынан бастап қана уже сорпаға, жұмыртқаға үйрете береміз. Түсінікті. Енді барлық жас келінің үйінде енесі жоқ қой. Жаңа өзіңіз сияқты айтқанда жаңағы баланы емізгеннен кейін міндетті түрде жаңа тіке ұстап кекірту керек деген мәселені білмейді. Бірақ баланың, мен білетінім, 4-5 айға дейін ішінің жаңағы газдануы, кебуі деген мәселер көп кездеседі. Мұндайда біздің аналар көп жағдайда не істерін білмейді.
бала шырылдап жылағаннан кейін жағы оның етпетінен жатқызып қоямыз, жағы төсеуін үшін ыстық жағы түкке жағы неғылып оның ішіне басамыз деген сияқты. Жалпы не істеуге болады осы баланың іш көп кебетін балаларға? Ең бірінші іш кебу деген негіз үш айлыққа балаға положено. Себебі бала 9 ай ішіде өседі, туылғаннан кейін енді емеді ғой, ас қорытылымы басталынады. Сол себептен көбінесе кебу болады, ол норма деп есептелінеді. Бірақ бала қиналмасын деп, біз ең бірінші дұрыстап емшекке омырауға салуымыз керек. Көп аналар дұрыстап омырауға салмайды, бала артық ауа жұтады. Содан кейін жас аналар жатқызып емізеді. Негізі ол дұрыс емес. Ана деген өзі жақсылап қиналмай отырып бар баланы отырып бар емізу керек. Сол кезінде балада көп ауа жұтпайды. Содан кейін еміз болғаннан кейін және де айтты ғой, кекірту керек обязательно. Кекірт болғаннан кейін бала артық ауасын шығарады. Кекірт болғаннан кейін бар бір бетімен ғана жатқызамыз. Содан кейін емізуінің алдында жарты сағат бұрын баланы ішпен жатқызып артына сипалап массаж істеуге де болады. Массаж істеп болған кезінде артық жел жиналып шығады. Көп аналар шыдамай жәнегі қазіргі көп дәрілер шықты, бабуотик дейміз, эспумизан дейміз, укропная вода, соны беріп тастай береді. Ол да зиян етеді, оған үйретпеу керек. Бағанағыдай айттым ғой, дұрыстап омырауға салған дұрыс. Баланы өз өзіне жылы қылып ұстап ішпен еміземіз, андай мамасының іші жылу, баланың ішіне жылу болып барады. Сол себептен баланы қолына дұрыс алып, ішпен ішке жатқызып, баланы мерімді қарап бір емізеді. И массаж жасатып, сондай сөйтіп үйрету керек. Дұрыс. Бірақ соңғы уақытта білесіз бе, массаж дегеннен шығып жатыр. Жарнамасы шығып тұрған, балаға массаж жасаймыз деген сияқты жарнаманы кез келген жерден кездестіруге болады. Біздің жас аналарда көбінесе бала 5-6 айға келмей жатып массажға көп сөйлейміз. Жалпы осы массаждың рөлі қандай сәбилер үшін? Маңызды ма соншалықты? Жоқ, массаж маңызды. Себебі массаж жасап болғаннан кейін баланың банағы бұлшық еттер бәрі жақсы жұмыс атқарылады да, плюс расслабляющий моменттер болады. Көп балаларда андай гипоксический неді қолдар тырысып нетіп тұрады ғой, соң кішкене босатып. Бірақ массаждың әртүрлісі болады. Бір массаждар мысалы өте андай ауырлық жасайды да, сол себептен легкий массаж екі айынан бастап негізі рекомендовать етеміз. Ол врачқа байланысты. Алдын ала бүкіл тексеріс өткізу керек. Невропатологтан, хирургтан олар рұқсат бергеннен кейін барып массажға олар өздері направление береді и өздері шешеді. Бірақ бала бір жасқа дейін кем дегенмен 4 курс массаж алғаны дұрыс. Бірақ бағанағыдай дәрігермен барып ақылдасып полностью обследование өтіп барып істетуге болады. Түсінікті. Бос емізік, яғни соска дейміз ғой қазір, бала жыламасын деп көбінесе бос емізікті салып қойып аналар өзінің тірлігін жасап жатады. Жалпы босыны берген дұрыс па, бос емізікті қалай ойлайсыз? Свободное кормление деген қазір бұрынғыдай біз ана әр 3 сағат сайын деп бұрын айтатын ғой, қазір ондай емес, бала сұраған сайын. Негіз сол дұрыс. Негіз дұрыстап емізілген бала, кейбір аналар мысалы дұрыс емізбейді, 1-2 минут емізеді, ары кетсе 10-15 минут, сонымен бала ұйықтап қалды деп қалдыра салады. Негіз ол дұрыс емес. Бала деген кем дегенмен жарты сағат ему керек. Сол себеп ол тойымды болып еміп барып ұйықтай береді бала. 2 сағат, 3 сағат ұйықтайды. Бүйтіп сағатқа да қарамаймыз. Бала жақсы емген бала, уақытылы өзі емілет, жақсы ұйықтайды и жақсы өседі. Мейірімді болып өседі. Енді бір аналар айтады, баламның ұйқысы ауысып кетті дейді. Түнімен біз баланы қолда көтеріп жүреміз, күнімен бала не істейді? Ұйықтайды дейді. Осы баланың ұйқысы ауысып кеткен уақытта біздің аналар не істеу керек?
Ол негіз үйдегі қалай, қалай айтсам болады, үйдегі қандай режим соған байланысты. Мысалы, кейбір үйлерде өздерді кеш жатады ғой, бала да сөйтіп үйрем қалады. Негіз үйде өздерінің режимдерін тұрлату керек. Уақытлы өздерді жатса, бала да сондайға үйренеді. Кішкентай бала деп нетпейді, именно мамалар әнді көп сөйлеседі, свет артылық жағылады, сол себептен бала неді әнді үйрем қалады сондай нелерге. Содан кейін әнді үйде біті көп шу болмау керек, әнді көпшілік жергеде баламен қажеті жоқ барған, себеп бала оны информация тез қабылдай алмай қалады, возбужденный болып кетеді. Сонымен түндеді нашар ұқтайтын болады. Негіз бір жасқа дейін бейті көпшілік жерге қажет емес балан. И содан кейін үйдегі де айттым ой жәнеңде өзінің режимін құрастыру керек. Бізде қазақта тағы да баланы қырқынан шығару дегеніміз бар. Оған бір ерекше біздің аналарымыз дайындылады. Сол күні баланы тырнақ алынады, шаш алынады деген сияқты. Үйде кішкей-кішігірім той болады. Жалпы медицина не дейді бұған? Енді оған үйті қарсы оңдай жоқ, қырқынын енді біздің салтымыз ғой. Бірақ бітіп кейбірлер қырық күнге дейін шашты да алдырмайды, тырнақты да алдырмайды. Негіз ол дұрыс емес, енді бала ғой, бала тырнап алу мүмкін. Тырнағында шашын уақытылы алу керек. Бірақ бітіп ырым ғып жасап нетуге болады ғой. Бейтік 40 күнге дейін стап оны қажеті жоқ дейін. 40 күнге дейін балаңыздың тырнағы қатты өспететін болса, жоқ, мен 40 күн күтемін деп жатпай, кішкене алып қойуға болады, себебі бала бетін жарақатта балы мүмкін қоя. Осын естен шармас екен дейміз. Сондай-ақ енді біздің бағдарламамыз соңына таяп келеді. Бізде ойыншық мәселесі, баланың тісі қышып бастайды, мысалы тіс шығару уақытта. Оған қандай ойыншық керек? Жалпы ойыншықты қалай таңдап беру керек балаға? Осы жағына назар аударсаңыз. Енді қышқаннан қазір көп, не то что ойыншықтар, бана прорезыватель дейміз ғой, сондайларда өте көп. Енді оны тексеріп барып, тек қана аптекадан алу керек, себебі олар магазинде де сатылынады. Оның качественный, некачественный бар, китайский бана вариант дейміз ғой. Олардың құрамын білмейміз қандай. Сол себептен тексерілген нәрсені алу керек, резиновый болу керек бана, гелевый дейміз қазір. Сондайларды андай бүйтішілік қымбат нәрсені алуын қажет жоқ. Щетка ретінде де бар, соска ретінде де бар. Содан кейін ойыншықтарда мысалы, және майда-майда ойыншықтың алуын қажеті жоқ, бала әлі кішкентай. Жәнегі қаз погремушканда әртүрлі нәрселері бар ғой. Оны таңдай тез бұзылатын, тез сынатын, пластмастан жасалынатын, ондай алуын қажеті жоқ. Тек қана проверочный, андай үлкендеу болу керек, шылдырлайтындай қып. Бүйті көп алуын қажеті жоқ. Бір-екі үшеуін алып, сонымен қасында жүріп, себебі бала ойыншыққа қарап барып өседі. Дауысын қалай естейді, содан белгілі олады. Ал енді бағдарламаны қорытындылапсақ, студиямызға келгеніңізге әрине үлкен рахмет айтамыз. Бір жасқа дейінгі нәрестелер күтімі деп алып отырмыз ғой енді. Бізде мынау ойыншық дегенде біз анау бір үйге барсақ, нәресте өмірге келсе, әркім жаңағы қол бос баруға ұялады, міндетті түрде ойыншық алып барамыз, киім алып барамыз, оны атасы әжесі әкелген ойыншық деп міндетті түрде ойнатамыз. Ол ойыншық бір жылға дейін жуылмайды, шайылмайды, жиналады, қайтып жаңағы балаға бере береді. Ол кім ұстады ол ойыншықты, ол жағына көбінесе назар аудара бермейміз. Қорытындылап бір ауыз сөзбен айтып өтсеңіз. Ойыншықты ең бірінші андай мягкий игрушкаларды алмаймыз. Бала кішкентай, себебі аузына тығады оны. Ол еще білінбейді, жуылды ма, жуылған жоқ па, инфекция жинайды. Сол себептен андай отдельно пластмассовый үлкендеу сондай ойыншықтар, и то сол күні хотя бы бір андай жуып нету керек та, себебі үстінен инфекция жиналынады ғой. Жуып барып, кептіріп барып, көп ойыншықтың алуын қажеті жоқ. Даже қонақтан әкелген кезінде ол ойыншықтарды алып тастауға болады, бір-екі үш ойыншық арнап, и тек қана сол ойыншықтарды постоянно обработка жасап,
баланың бөлмесінде бір жерде бір сталынып тұру керек та. Себебі өзің ойыншығы бөлек болу керек, араласпау керек та. Сен қонақтар келетіндерді арасында үлкен балдар да бар, оларды содан кейін соскаға да мысал, сосканы да беруін қажеті жоқ. Ол соскаға алса да оған да маңызды қарау керек та, ол соска әркім аузына да кіріп кетуі мүмкін. Сол себептен мамаларына құлаққа не ескерту, любой соска алса да, ойыншықтар алса да, сол күні жуып бір жерде, именно өз балаға арналған жерде тұру керек. Рахмет студиямызға келгеніңізге. Динара Бектемірқызы, балалар дәрігері, біздің студиямыздың қонағы болды. Бағдарламаны жүргізген Меңгүл Жауһар Ахметқызы. Әрине, бір жасқа дейінгі бала күтімі жайында біздің дәрігер өз сіздерге қажетті біраз кеңестермен бөлісті деген ойдамыз. Айналып апта келгенше аман сау болыңыздар.